Баршаға сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін біздің потолок видео болып, мынаған қарасаңызшы, 24 сағат грузовикте, ойлаңызшы, потолок видео ғой. Сәлем, достар! Иә, достар, осындай үлкен грузовой, мінекей, жүк көлігінің ішінде бізде 24 сағат болатын болады. Және біз осының ішінде не істейміз? Ұйықтайтын боламыз. Кеттік па, кіреміз ба? Кеттік, жүріңдер ал. Ал, достар, балалар отырайын деп жатыр қазір. Иә. Обзор. Обзор түсіресің ба? Обзорын жақтамыз. Видеоны алда көретін. Аха, жейтін тәттілеріміз, тамақтарымыз. Мынау бізді. Мынау мынаны ашсаң, астында бір андай хранилище бар. Арғы жағында бізде Тоқта, тоқта тұр, мен кровать. мен былай сәл көтерілейін, иә? Иә, иә. Мына қарадан лестницамен шығамын қазір. Мамочки. Опс. Опа, мінекей көрпеміз бар. Мына жақта. Ашыла ма? Білем. Сен аша алмайсың ғой. Иә, Оны. Бауыржан аға ашады. Аша алмайсың сен оны, иә? Мынау ашады, ішінде бір В хранилище. общем, спокойно сен деп тұрған, ана төбесі түседі. Қазір түнде түсіреміз қазір бұның төбесін, екінші полка болады. В общем, осы грузовиктің ішінде біз 24 сағат болатын боламыз. Ал, балалар, отырғызамыз ба? Иә. Давай, Дархан, сен өтіп кетесің бері қарай. Давай, аяғын шегіп өтіп кет. Ал, кеттік, ал, отырамыз. Давай, давай, давай. Мін лестницаға, баспалдақ, аяғын көтер. Опа! Ух ты, грузовой машина көрмеген балапандар. Давай. Опа, ал, аяқтарың шешіп, артына қарай өтіңдер, жарай ма? Я только видео это видел. Қызық қылып жатыр біздің балапандарға. Балапандар отырып, өзіме қызық қылып жатыр мына жақ вообще. Ал, давай. Аяғың шешіп, ары қарай өте ғой. Ал, балапандар, қалайсыңдар? Ұнап жатыр ма? Полка сияқты ғой. Иә, кәдімгі пойыздағы полка сияқты болады екен, екі адамдық. Қалай, ұнап отыр ма сендерге? Күшті ма? Грузовикпен жүреміз ба? Жүреміз ба? Задний. Терезе ашыла ма екен? Кеттік, ал. Шторка бар. Аха, шторка түнде жабылады екен, мынаның кәдімгі нелер сияқты, мынаның бәрін жауып, түнде ұйықтайтын боламыз осы жерде, қыздар. Оның бәрін алда уақытта көрсетеміз. Ал біз бір серуендеп қайтайық, иә? Иә. Жүреміз ба? Иә. Грузовикте қалай болатынын көрейік, иә, жүрген, иә? Ал, кеттік, ал. Достар, жүрейін деп жатырмыз. Үлкен грузовик кәдімгідей. Қарасаңыздар, қызық, иә, вообще. Қалайсыңдар? Қалай ощущение, қалай грузовиктің ішінде? Үлкен биік отырсыңдар ма? Иә. Қызық болып жатыр, иә? Мен өзіме қызық болып тұр, қарасаңыздар, достар. Кәдімгі биік отырады екенсің ғой енді грузовикте. Мына жақта балаларға алған тамақтарымыз бар. Қазір ішетін боламыз еще. Иә, фрукты бар оның ішінде, қазір көрсетеміз барлығын. Қарасаңыздаршы. Қалай, қандай не ойлап жатсыңдар, айтыңдаршы? А? Қандай не сезімде отырсыңдар? Сөзім жоқ. Сөзім жоқ дейді. Без комментариев деді ғой. Без Азар жоқ. комментариев. Күшті, иә? Жүзге биік отырмыз кәдімгі енді айна. Қанша? Үш, екі, мына жақта тағы да бір айна тұр. Үш айнасы бар екен мына грузовикте. Қараңыздаршы. Біз түнде мына жаңа көрсеттім ғой, енді шторканың бәрін жауып түнде көрсететін боламыз. Аха. Жаңағы Дархан ашып жатқан бұны былай ашылады екен ғой, мына жер ашсаң, ішінде талай нәрсе қоюға болады екен бұл жақта. Каспі бар, мінекей кола, ей, зарядка бар мынандай. Осындай екен, короче. Достар, айтпақшы, маған тиктокқа мен подписчик жазды, аты Хамида, сәлем салды, сұрады, сәлем. Иә, Хамида деген қыз Дарияның несі болып жүр ғой, прям сол кісі сұранған екен, иә, сәлем айтшы деп, иә. Ал, Хамида, біз осындай видео түсіріп жатырмыз. Сәлем, сәлем. Ал, достар, мінекей, балапандардың жейтін тамақтарын алып шыққан біз болатынбыз. Мінекей, бізде банан бар, фрукты бар, мынандай альбени печеньки бар. Мынау не, Дочка? Агуша бар. Агуша. Актимель бар, читос бар, иә? Ал, қалай көңіл күйлерің? Жақсы. Қонуға дайынсыңдар ма? Жүрген кезде қандай ощущение болды бағана? Мен бағана же бір яма кіріп кетеді ғой. Түсіп кетеміз ғой. Қорқынышты, иә? Иә, қорқынышты. Вообще анандай басқаша екен. Біз Ал, бұндай бастайық, иә? Давайте бастаймыз. Сізден бастайсыңдар ма? Бұндай үлкен машинада біз бірінші рет мініп тұрмыз, иә? Аха. Ал, кеттік. Жемегенше иіскейміз. Бұлар бірінші ашады да, сөйтіп тағы да иіскейді ғой. Кукурузный ғой, иә? Кукурузные чипсы. Давай, ал. Это кукуруза булочки. Бәрін емес, азғантай, аха, шашып кетпесін. Ой, молодцы. Ас болсын, ал сендерге. Күшті ма? Иә. Күшті. Жиырма 24 сағат видеоны тамақ жейді. 24 сағат видеодан күшті, иә? Неше түрлі нәрсе жейсіңдер, иә? Иә. Мхм. Как? 24 сағат осы грузовикте тамақ жеуге арнаймын. Сөйтесің бе? Не жейміз? Агуша. Агуша. Бөпе болайын деп отыр ғой барлығы. Негізі бұл агуша 6 айлық баладан жоғары беріледі, по-моему, иә? Берші, артында Бұл жасқа береді. сыртын оқиыншы. 4 айдан бастап дейді, достар. Бөпе болып жатыр мыналар. Бөпе болуларыңмен қайтадан. Ау, жаным, ағаға бері ашып береді. Ал, достар, қараңыздар, мінекей, бізде түн болды уже. Қараңыздаршы. Шторканы жауды, Дархан, жаба сал шторканы. Иә, ана бір жағын шторканы жауып қойдық. Мінекей, қараңыздар, иә. Қазір мен балапандарға бургер заказ беріп қойдым. Қазір мына неге картаға қарап отырмын. Қазір уже 5 минутта ма, 3 минутта ма, уже келіп қалады. Рядом деп тұр, қазір келіп қалады қазір бургер. Бургер жейміз, одан кейін Актимелімізді ішеміз. Жаңағы бір ойын ойнаймыз, иә. Сонымен біздің Это столько, чтобы открывать замок. Да. Ага. Давайте, достар, алда не болатынын тағы бізбен бірге болыңыздар, көреміз, жарай ма? Ал, қалайсыңдар? Жақсы. Іштерің пысқан жоқ па? Ананы пердеміз заказ жауып қойдым, қараңыздар. И қазір мына жақта заказ жабамыз, сол кезде біз полный бетінен, қараңыздар, көрдіңіздер ма? И ұйықтайтын боламыз осы жерде, короче. Күшті, иә? Қараңыздар. Дархан, тартшы. Бірақ қазір доставщик келсін қазір, иә? Бургерімізді алып алайық қазір, аха. Одан кейін полный жауып, тамақ жейтін боламыз, иә? Иә. Давайте. Ал, достар, түнде мынандай машина ішінде отырған өте бір қызық екен. Біз андай автоматты түрде пешін қосып қойып беріп кетті бізге жаңа. И мынаның іші жып жылы, иә? Аха. Доставщик келді ғой деймін, иә? Ойбай. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Сіздердің де. Аха, рахмет сізге. Достар, салам бро келді, қараңыздар. Балапандарға салам бро келді. Дархан, стульчикті қойып жіберші. Мына стульчикті қойып жібер. Ой, ой. Мына жаққа қоямыз. Осы жерге қоя берейін ба? Иә. Жарайды, давай, ал. Қойсам, қоя берейін. Қараңыздар. Бізде салам бро келді. Ал, не бар екен ішінде? Көрінді. Дарья. Дарья, аш. Аха, давай. Так, мына жақта бізде бургер. Бургер и қасында не бар? Фри бар екен, иә? Фри бар екен. Давайте қолымызды бірінші сүртіп алайық, ботақандар, иә, влажный салфеткаға, иә? Өйткені біз бағана ана талай нәрсе ұстадық қой. На. Салфеткаға қолдарды сүртіп алыңдар. Қане, болдыңдар ма қолдарын сүртіп? Иә. Давайте, ал, ал енді не істейміз? Бургерді тарап берейін. Давай, ұстаймыз, иә? Ыстық еще. Ыстық па екен? Иә. Ух ты. Фриларды шығармай ақ қойыңдар, бүйтіп ішінде боласың. Аха. Давай, абысың сенікі. Мхм. Қалай екен? Дәмді. Мынандай үлкен жүк көлігінің ішінде отырып балапандар бургер жеп жатыр ғой мына жақта, иә? Күшті ме екен? Иә. Қазір мынаны түсіретін боламыз, мынаны. Екінші полкасын. Мен ұйықтайыншы. Екінші полкасына Дарья менен бір Әбдіхан или Әбілхан жетеді. Мен, мен. Мен, мен. Енерге Дархан мен Дарья, ой, Қыз жату керек, қыз. Мына жақта жатады бүйтіп. Иә, екеуің біреуің бастарын ана жаққа, біреуің бастарын мына жаққа бересіңдер, сонымен күшті болайын деп тұр ғой, короче. Ас болсын сендерге. Фриларың да бар ма? Иә, бар. Мынандай фрилар да бар, қазір көрсетіп қояйын сіздерге, достар, мінекей. И сырный соус. Тема ғой, иә, тема болады қазір. Достар, біз қазір уже бургерімізді жеп болдық. Енді қазір біз өте қызықты ойын ойнайын деп тұрмыз. Мама бізге бір әріп айтады, и біз сол әріпке бір өлең. Өлең. Өлең айту керек сол әріп. Музыка айту керекпіз, музыка. Бір сол әріптен басталатын. Иә, Мысалға, иә. Өлең. Дархан, а. Алтын күн аспаны, алтындан дала. Ал, Дарья, а. Ана, ана, жалғыз ғана жарығын сыйлаған. Жамандыққа қимаған. Тамаша. Абдыхан, сен, Әбілхан, сен білесің бе, Абдыхан? А, адан бастан өлең білесіңдер ма сендер? Иә. Қандай? Алтын күн, алтын күн аспаны, алтындан да. Жарайды, есептеледі, жарайсың, Ботақан. Әбілхан, сен ше? А? Адан ба? Аха, адан басталады қандай өлең бар? Тағы да. Мхм. Аспанға қарай. Жарайды, ал келесі әріпке кетеміз ба? Иә, иә, иә. Енді бұл жерде Дархан мен Дарияға не беретін. Ал, жалғастырамыз ба? Иә. Так, Дархан, Б. Бір. Б. Екі. Мам, мен бір болмай ақ қояйыншы. Үш. Айта ғой. Берген моя любовь, берген моя душа. Ол қандай өлең тағы да? А. Ал. Бермен келші, бермен келші, Шық, құдашы. О. Бір сөз айтам, көңіліңе ұнаса. Кыдан басталады: келші, келші, бермен. Енді зато бермен келші басталды ғой ол. Жарайды, жарайсың. Абдыхан, Әбілхан, сендер білесіңдер ма? Қандай? Б-дан басталатын өлең? Дарья айтты ма? Білмейді, иә? Дария айтты. Дария, не айттың? Бери, бери. Берген моя любовь. Бери, орысша өлең айтты ғой. Бірдің өлеңі. Ал енді тағы да бір әріп айтайын, иә? С. С. Мхм. С. Бір. Екі. С. Солнце Монако. О! Бар, бар ондай өлең, иә. Айтса ары қарай. «Зачем мне солнце Монако» деген өлең бар, иә? Дұрыс. Ал, Даришкам, сен вариант бар ма, Дария? Садраддиннің өлеңдері жоқ па? Содан басталатын. Жақсы көретін едің ғой Садраддиннің өлеңдерін. Содан басталатын. Дария қатты ойланды, достар, қараңыздар. Сіздерде варианттар болса, комментарийға міндетті түрде жазып кетіңіздер, достар. Содан басталатын қандай өлеңдер бар? Ал, жарайды. Келесі әріпке кетеміз ба онда? Иә. Дархан деп уже келесі әріпке көшейін деп жатырмыз. Қандай әріп айтсам екен? А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, К, Л. Е. Садраддиннің ортасы ант. Еңсеңді көтер, бауырым, жасаған істің тәуірін. Көп адам жүрген. Ұмытып қалды ары қарай. Егіз ол ондай өлең бар, Садраддин өлең, иә? Ант қой деймін. Аха. Ант. Ал, Даришкам, сенде ше? Е. Туй, е, білмеймін мен. Көп білетін едің ғой өлең. Так, достар, келесі әріпке көшейік. Еден Дархан айтты, Дария айта алмады. Демек, тағы да Дархан жеңді. Тағы да әріп айтамын. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, К, Л, М, Е. М. Мен Ма. таңда кейде міндім таксиге, мені анам күтеді, күтеді ас үйде. О, да, братчаки. Братчат, братчара. Ол деген не ол? Ал, жарайды, жарайсыңдар. Тағы да, тағы да, тағы да. Ж. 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 Жауап бар ма? Шын айтам, ғашықпын. Көздің қарасына, көздің қарасына. Көздің қарасына. Әнші екенсіңдер ғой, иә? Білмейді екенмін ғой мен сендерді. Тағы да ма? Тез, тез, тез. О. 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 Отаным менің, отаным. Ойбашы. Қандай өлең ол? Жоқ, бұл, сіз, сіз. Акимин. Жоқ. О. Бір. Орманда іздесең аюды, алдынан шығады ол аю. Дархан, не айтып жатсың? Ладно, білмейсіңдер, иә? Орманда іздесең аюды, алдынан сенен шығады аю. Дархан, өтірік айтпа, бұл өтірік өлең, ондай өлең жоқ. О ма? Екеуі де жеңілді, иә, о. Ал, достар, бізде тағы да бір әріп деп екеуі отыр. Қандай әріп айтсам екен деп мен де ойланып отырмын. Мына жақта Әбдіхан ұйықтап, ашуланып жатыр уже, ұйқысы келіп. Ш. Шын ғашықтар неліктен қосылмайды екен? Чикки, чикки, сені сүйрім, қызыyorum, сені сүйрім. Ча, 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 чик. Дархан білмейді екен бұл өлеңді, Дария біліп айтты. Бол, Дарияға, Дарханға ұнамапты. Жарайды, енді Актимелін берсек пе дейік, мына баланың уже ішкісі келіп отыр, иә, билеуге. Давай, мен қазір Актимелін алып берейін. Ал, достар, мінекей, біз Актимел ішейін деп жатырмыз. Ух ты! Төртеу төртеуін таласып қойған ба? Ас болсын сендерге, ботақандар. Иә, достар, біз уже ұйқымыз келіп, шаршап жатырмыз. Мынау перед сном осындай нәрсе ішіп алады қазір балапандар, Актимелді. И Помогает укреплять иммунитет. Иә. Одан кейін ұйықтайтын боламыз, иә? Күшті Актимел негізі балапандарға осындай пайдалы ас кішкене, иә? Ас болсын ал сендерге, ботақандар. Ал ұйықтайтын уақытта ана төбеге таласып жатыр енді барлығы. Мен жатамын, мен жатамын деп. Ал, Дария, сен жата ғой төбесінде, иә? Әбілхан, астына жата ғой, жаным. Астына жата ғой. Ал, жайғастыңдар ма? Иә. Төбесінде Дархан, ой, Дария менен кім жатыр? Абдыхан. Абдыхан жатыр төбесінде. Ал астында Дархан, сен сол жаққа бер басын, аяғыңды былай бер. Ух ты, мінекей. Привет. Қалай, ыңғайлы ма? Иә. Жата ғой, жан. Қас. Жата ғой, ән. Достар, мінекей, осындай 24 сағат грузовикте деген осындай күшті екен ғой. Грузовиктің ішінде осындай орын болатынын мен білмеппін, если честно. Қараңыздаршы. Әбілхан, жата ғой, жарығым. Міне, мінекей, қараңыздар. Мына жауып қойдық та терезелерді. Мына жер. Ал енді, достар, біз уже мына жайғасып алдық. Біздің видео астына түсіп, лайк басып, комментарий, тіркелуді, қоңырауын басуды ұмытпаңыздар. Ал енді осымен біздің видео соңына дейін келеді. Енді біз ұйықтаймыз. Мінекей, көрдіңіздер ма, достар, светтің бәрін өшірдік. Мынаны қазір қоссам, жарық болып кетеді. Міне, көрдіңіздер ғой, иә? Өшіремін. Ал, қайырлы түн сендерге. Қайырлы түн. Жаурамайсыңдар деп ойлаймын, өйткені автоматты пеш қосылып тұр ішінде. Қосайын ба? Жоқ, қоспай ақ қой, қазір әдемі болып тұр. Мінекей, ана жақта пеш қосылады екен мына жақтан, иә. Ал, достар, сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше. Сау болыңдар.